Темірді иіп өрне көрет. Солтүстік қазақстандық ұста Дмитрий Напалов көне заманнан келе жатқан өнерді дамытуда. Ауыл тұрғыны өзіне қажетті металды сатып алып, көздің жауын алатын түрлі бұйым жасайды. Зейіні зерделі зейнеткермен аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы кездескен болатын. Это вот типа такого дракончика будет. Это тоже все с одного куска металла. Солтүстік қазақстандық Дмитрий Напалов темірге тіл жаңқаға жан бітірген хас шебер. Он саусағынан балтамған өнер иесі қолына тиген металды әп сәтте әдемі бұйымға айналдырады. Вот сейчас будет получаться листочек. Осылайша азамат өңірде ұмыт болып бара жатқан ұсталық өнерді тірілтуде. Металды 1000 градустық пеште қыздырып, балғамен пішінге келтіреді. Станок, это я не говорю, это красиво тоже. Әрине, станокты әр элементті дәлмедел келтіріп жасауға болады, ал қолмен істегенде оның ләззаты бөлек. Азамат үймаңындағы шаң ғана сарайды ұстаханаға айналдырған. Күні бойы жалғыз өзі осы жерде еңбек етеді. Себебі от көсеп, көрік қыздыруға көп адам шыдай бермейді, дейді ол. Так интересуется вот молодежь. Жастар қызығып келеді, бірақ жұмыстың қиын екенін көріп, алған беттерінен айнып қалып жатады. Жасаған дүниелерімнің барлығы өз қиялымнан шыққан, ешкімнен көшіріп, ғаламторға қарамаймын. Темірден түйін түйетін шебердің негізгі мамандығы дәнекерлеуші. Заттардың көбіне тапсырыспен орындайды. Қазір оның туындылары Қазақстаннан бөлек Америка, Ресей елдеріне дейін сатылған. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, хабар 24.